әуелі ақордадан ақпар бүгін мемлекет басшысы маңғыстау түркістан солтүстік қазақстан және қарағанды облыстарының әкімдерін қабылдады президентке аймақ басшылары өңірлердің әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері мен алдағы жоспары жөнінде баяндады маңғыстау облысының әкімі нұрлан ноғаевтың айтуынша өңірде былтыр он бес инвестициялық жоба жүзеге асырылған тартылған инвестиция көлемі 16 алты пайызға артып 762 миллиард теңгеге жеткен ал шағын және орта бизнестің саны отыз үш пайызға өскен ал түркістан облысының әкімі дархан сатыбалды бұлтыр жалпы өңірлік өнім көлемі үш триллион теңгеден асқанын айтты салаға 75 миллиард теңге инвестиция тартылды жеті ауылға су жеткізілді биыл жиырма бес елді мекенге ауыз су құбырын тартып тозығы жеткен су желдерін жаңарту жоспарланып отыр сондай ақ тасқыннан зардап шеккендерге қатысты айтылды нақты тапсырма бойынша сол ә, зардап шеккен азаматтарымыздың бәрін тұрғын үйі болсын немесе қорасы болса солардың бәрін қалпына келтіруге көмек беру және де соларға жағдай жасауды тапсырма берді